24 кезет телеарнасында жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты деген жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Елордалықтар Жапон мәдениетіне тағы бір қадам жақындаудың ерекше мүмкіндігіне ие болды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті мұражайында Жапония қуыршақтары ерекше көрмесі ашылды. Экспозиция Жапонияның Қазақстан Республикасындағы төтенше және өкілетті елшісі Камухара Масаёси жұбайының жеке топтамасынан алынған. Белгілі болғандай, дипломанттың бұған дейін Грузияда дәл осындай көрмесі болып өткен екен. Шетелдік көрермендер ғажайып қуыршақтар топтамасынан лайықты бағасын беріп те үлгерген. Хотя у нас между Японией и Казахстаном длинные. Грузияға қарағанда Қазақстан мен Жапонияның дипломатиялық қарым-қатынасы ұзақ жылғы. Ал Жапония туралы деректер, мәліметтер әлі де болса аз. Жапонияда да Қазақстан туралы аз біледі. Сондықтан жұбайым өз топтамасын қазақстандықтарға көрсетуге шешім қабылдады. Қуыршақтар Жапон мәдениетінің ажырамас бөлігі. Күншығыс елінде жеке арнайы салтанатты шарада бар көрінеді. Оны қыздар немесе қуыршақтар мерекесі деп атайды екен. Бұл күні қызыл материалмен тысталған тіреуіштерде қуыршақтар ерекше тізімен қойылды. Үстіңгі сөрелерде император мен патша ханымның бейнесіндегі қуыршақтар орналасқан. Ал төменгі сатыларында сарай ханымдары, музыканттар, министрлер, төрелер, оққағарлар мен қызметшілері орналасқан. Осындай ерекше экспозиция елордалықтардың назарына ұсынылды. Елші мырзаның сөзіне қарағанда, Грузиядағы өткізілген аукционнан кейін жұбайын топтама коллекциясы біршама азайған. Іс-шара 2011 жылы Жапонияда орын алған цунами апатынан зардап шеккендерге көмек ретінде бағытталған еді. Друзья в Тбилиси предложили нам Тбилисиде біздің достарымыз ақша жинау үшін қуыршақтар коллекциясын сатуды ұсынды. Жиналып аукцион ұйымдастырып, сонда барлық қуыршақтар сатылды. Қорытындысында 20 мың жинап, оны Жапониядағы Қызыл Крестке жолдадық. Елордалықтар Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті мұражайында қуыршақтарды үстіміздегі жылдың 30 мамырына дейін тамашалай алады. Шетелдегі мәдениет және өнер әлеміндегі ең маңызды оқиғалар туралы біздің оқиғалар дайджест айдарынан біле аласыз. Бүгінгі таңда Сиднейдегі Салливан плюс Трамп эксперимент галереясында Жапон суретшісі Хироми Тангоның белгісіз жұмыстарын көруге болады. Сиднейдегі Промис көрмесі Австралиядағы ең ірі көрмелердің бірі болмақ. Жапондық суретші өзі қатысып, не болмаса мұражай келушілерін қызықтыратын қанық түсті мүсіндік инсталляциялар жасайды. Хироми Танго сиқыр тудыратын өнердің емдік қасиеті бар екендігіне сенеді. Ол мұндай мәңгілік қозғалыстағы күнделікті өмірде өзін ұмытуға жол бермейтін әдістердің бірден бірі деп санайды. Былтыр танымал журналдың бір санына Хироми Танго ой өрнектер, текстура, түстердің бір қатарын керемет ұмытылмас ләззат беретін ғажайып түстерге қанық, интербелсенді ортаны жасады. Жаңа экспозициясында Танго көрермендерін түстер, ою өрнектер мен текстуралардан жасалған жаруын калейдоскоп қоршауға мүмкіндік береді. Бұл көрермендердің көз қуанышына айналатын игі мереке. Промист көрмесі 31 мамырға дейін жалғасын таппақ. Шығарылым соңында ертеңгі күнге Қазақстанның мәдени афишасы. Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында «Қасқағым» спектаклі көрермендер назарына ұсынылмақ. Ғабит Мүсірепов атындағы Қазақ балалар мен жасөспірімдер театры «Сүйе білсең» спектаклін сахналамақ. Толық үйлесімділік спектаклін Лермонтов атындағы Орыс драма театры сахнасынан тамашалай аласыздар. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Бұл мәдениет жаңалықтары. Сондай-ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Біз сіздермен қоштаспаймыз.